Менің диссертациям тақырыбы информатика курсында 3D модельдеу элементтерін оқытудың әдістемесін қалыптастыру. Бұл сол диссертацияға арналған көрнекі құрал. Енді бұл көрнекі құралды іске қосатын болсақ, бұл жерде бізде тексеруі бар. Екінші жақта бізде көрнекі жалпы түсіндірме болады. Түсіндірме, скриншот және түсіндірме астында сабақ. Енді келесіне басқан кезде бізде әр Unity бойынша виртуалды зертхана, Unity бойынша скриншоттар мен солардың түсіндірмесі болады сабақтар ретінде. Мысалға бізде иерархия, сол жақтағы қандай заттар бар деген сияқты, ол мына осы жерде тұрады деген сияқты. Солардың әр заттың өзінің түсіндірмесі. Мынау мысалға инспектор. Көріп отырғандарыңыздай біз қозғала аламыз. Ойыншы ретінде де қарауға болады бұл программаны. Келесі деу арқылы біз әр сабақтың түсіндірмесін көре аламыз. Мына жерде мысалға куб объект 3D объектілерді қалай қосуға болады деген сияқты скриншоттар болады. Енді тапсырмаға келетін болсақ, бізде бірінші тапсырма куб және сфера объектілерін қосуды үйрену. Оны қалай қосамыз? Жаңа алдыңғы сабақта айтылып кеткендей, 3D объекттің ішінен кубты таңдаймыз. Одан кейін сфераны таңдаймыз. Енді оны тексеру үшін мына бізде арнайы тексеріс құралы бар. Керемет. Куб қостыңыз, енді келесі тапсырма сфераны қосу. Біз де сфераны жаңа уже қосып қойдық. Тексеріп, барлық тапсырмалар аяқталды дейді. Енді мына жердегі уже бізде келесі кнопкасы ашылды. Енді келесі біз қосқан куб сфераларымызды көру үшін олардың позициясы мен размерін ауыстыру керек. Ол үшін бізде тағы да осы жерде зертханалық жұмыс бар. Екінші зертханалық жұмыс бұл жерде объектілердің координатасы мен оның өлшемдерін ауыстыратын. Сол арқылы біз жаңа қосқан куб пен сфераны көре аламыз. Мына ол осы жерде тұрған сандарды куб пен сфераға қойып шығамыз. Бірінші бізде кубтікі 276,5 X позициясы бойынша. Y позициясы бойынша 0. Z минус 153,1. Ал размері екеуіне де 70 деп алайық. Міне, оң жақта бізде уже кубтың көрмесі тұр. Енді тексеріп көрейік. Бізде тексерген кезде қарасаңыздар, куб немесе сфераның координаттары дұрыс емес. Қайта тексеру. Енді сфераны дұрыстап қойайық. Сфераны таңдайық. Сферанка X позициясы бойынша 263,9. Y позициясы бойынша минус 4,7. Z бойынша минус 283,8. Жаңа айтып кеткендей, оның размері скейлмен қоямыз. Бәрін 70 деп қойып шығамыз. Міне 70 деп 3D объектіні көре аламыз. Тексеруді бассақ, бұл бір нәрсе қате кетіп тұр. Мына жерде 263 екен.
тексеру. Міне керемет. Көрдіңіздер, келесі кнопкасы ашылды. Оған дейін бізде ол блокировкада тұрды. Яғни осы тапсырманы орындалмай келесі сабақтарға өтпейтіндігінің көрінісі. Координаттар мен өлшемдер дұрыс қойылған. Келесі үшінші зертханалық жұмысқа өтетін болсақ, бұл жерде бізде қалай біз объектілерге сурет түсім бояймыз деген сабақ. Қысқаша соларға тоқталып кеткен. Одан кейін көрініс rotation деген бұл қалай біз 3D объектілерді қалған заттарын инспектор арқылы осы жерде біз жаңа олардың позициясы мен размерлерін көрсеткен болсақ, енді бұл жерде оның градусын бұрылуын да көрсететін боламыз. Негізі олар позицияларын біз сцена арқылы да өзгерте аламыз. Оны қалай десеңіздер, мынаны басу арқылы бұл жерде өзінің позициясын былай ауыстыруға, оң жақта инспектордан қарайтын болсаңыздар, өзгеріліп жатыр. Ал оны бұру үшін де мына жақта сол жақтан бұру, мына позиция, мына бұру, размерін ауыстыру деген сияқты сондай заттарға көмекші құралдар бар. Енді тапсырма бізде куб объектісін қызыл цветке, сфера объектісін көкке ауыстыру керек. Сосын екі объектінде бұрылуын 30 градус болуы тиіс. Бірінші 30-ға бұрай алайық. Екеуінде Y бойынша. Мына көріңіздер, Y бойынша ол бұрылды. Куб 0-ге қоятын болсақ осындай, 30 осындай. Енді бұларды қалай қызылға цветке боямыз? Сабақта түсіндіріп кетілген болатын. Ол негізі бұл жерде бізде көмекші құрал префабтар бар. Осындай көмекші құралдар бар, префабтар. Осыны алу арқылы салсақ, сол өзінің түстеріне боя алады. Енді тексеретін болсақ, керемет. Тексерістен өтті. Осы арқылы оларды соңғы үшінші зертханалық жұмыс бізде осымен тоқталды.